Сәлем достар, мен бүгін пирожкидің рецептісімен бөлісетін боламын. Қамырын дәл осы рецептпен алып, бірақ салмасын әртүрлі қылып өзгертуге болады. Біз бүгін пирожкидің салмасына картоп салатын боламыз. Алдымен ыдысымызға 1 стакан жылы су құямыз. Үстіне 1 стакан жылы сүт, 2 ас қасық сұйық май және 1 шай қасық тұз, 1 десерттік қасықпен шекер, 1 шай қасық ашытқы қосамыз. Ашытқының сапалысын алсаңыздар, қамырларыңыз өте әдемі болып, тез көтерілетін болады. Менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, қоңыраушаны басып қоюды ұмытпаңыздар. Сол кезде сіздер бірінші болып салып отыратын жаңа видеоларымды көретін боласыздар. Жіберіп алмаңыздар. Қоспамызды жақсы ғып араластырып алғаннан кейін біз еленген ұнымызды 2 бөліп саламыз. Ұнды елеп салсаңыздар, кез келген қамыр, яғни ашытылатын қамыр әдемі болып көтеріледі. Қамырымыз жұмсақ болу керек. Ұнды 2 бөліп салдық, жұмсақ етіп қамыр иледік. Енді бұл қамырымызды 1 сағаттай уақытқа жылы жерге көтерілу үшін қойып қоямыз. Бетін пищевой пленкамен жапсаңыздар болады. Қамырымыз уақыт өткеннен кейін әдемі болып көтерілді. Енді біз пирожки пісіру үшін оны майда бөліктерге бөлетін боламыз. Ол үшін қамырымызды алып, ұзынша етіп аламыз да бөліктерге бөлеміз. Және ол бөліктерді домалақтап, біркелкі етіп қойып шығамыз да, бетін тағы да пищевой пленкамен жауып қоямыз. Ол сәл көтерілу керек. Он минутта қамырымыз әдемі болып көтеріледі. Оған дейін біз арасына салатын салмамызды дайындап аламыз. Сосын пирожкиімізді бүге бастаймыз. Сіздер де осы рецептпен дайындап көріңіздер. Қамыры өте керемет болып шығады. Піскеннен кейін кітірлеп тұрады. Және жұп-жұмсақ болып піседі. Пирожкиімізді дәл осы рецептпен майға қуырмай-ақ, қамырымыздың бетіне жұмыртқаның сарысын жағып, духовкаға пісірсе де болады. Ол да өте жұмсақ әрі дәмді болып піседі. Пирожкиіміздің қамырын тағы да көтерілу үшін 10 минутқа бетін жауып қойып қойдық. Енді біз пирожкидің арасына салатын салмамызды дайындаймыз. Ол үшін үлкендеу бір бас пиязды алып, оны майдалап турап, қызып тұрған табамызға алтын түске енгенше сарғайтып қуырып алу керек. Пирожкидің салмасына пиязды неғұрлым көптеу қоссаңыздар, соғұрлым дәмдірек болады. Біздің пиязымыз дайын болды. Енді біз піскен картошкамызға жарты шай қасық бұрыш салып, үстіне қуырылған пиязымызды салып, оны жақсылап жентектейміз. Біз картошкамызды алдын ала аршып, тұзды суға пісіріп алғанбыз. Енді осыны езгілейміз. Міне біздің салмамыз да дайын болды. Енді біз пирожкилерді бүгеміз. Қамырымыз әдемі болып көтеріліп қалды. Ешқандай оқтаудың, ұнның қажеті жоқ. Қолды кішкене шемішке маймен майлап алып, осылай ғана жұқартып жайып, салмамызды салып, пирожкиді бүгеміз. Қамырымыздың шет жақтары жұқалау болу керек, ортасы сәл қалыңдау болу керек. Және де қуырылып атқанда аузы ашылып кетпес үшін біз 2 қайтара бөгіп шығамыз. Міне дәл осылай. Дайын болған пирожкилерімізді тігісін астына қаратып, шетінен қоя береміз. Ендігі кезекте біз табамызға май құйып, қыздырып, пирожкилерді пісіре бастаймыз. Табамызға пирожкиді салатын кезде тігісін астына қаратып салу керек. Үстіне қаратып салсаңыздар, ашылып кетуі мүмкін. Екі жағын кезек-кезек аунатып, қызартып, әдемі ғып пісіріп аламыз.
Пирожкиді қатты қызып тұрған майға салуға болмайды және оты тым қатты болмау керек. Олай болса ол тез қызарып піседі де ортасы сәл шикілеу болып қалуы мүмкін. Сол үшін орташа отқа қойып пісіріп аламыз. Міне осылай екі жағын қызартып пісіріп аламыз да, біз тәрелкеміздің үстіне артық майды сіңіріп алу үшін таза салфетка қоямыз. Салфеткеге бүкіл артық май жиналады. Міне осылай біздің пирожкилеріміз дайын болды. Дәмі өте керемет болды. Сіздер де осы рецептпен дайындап көріңіздер, ұнайды деген сенімдемін. Каналыма жазылмаған болсаңыздар, жазылып, тіркеліп, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Пікірлеріңізді білдіріп, лайк басып кетіңіздер. Бұл менің каналымның дамуына үлесін қосады. Алдын ала рахмет айтамын. Міне осылай пирожкиміздің барлығын пісіріп аламыз, екі жағын кезекпе-кезек аударып. Біздің пирожкилеріміз де дайын болып қалды. Дайын болған пирожки мен ыстық шай ішеміз. Менің каналымда таңқурайдың және қара қарақаттың тосаптарының рецептілері бар. Қарап өтіңіздер, пікірлеріңізді білдіріңіздер. Міне осылай қамырын басқанда кітірлеп әдемі болып тұрады. Арасы да жақсы піскен. Назар аударғандарыңызға рахмет. Сіздерге де ас болсын. Келесі жаңа видеода кездескенше сау саламатта болыңыздар.